кезінде біздерді ата жол сипта, бұлар жұрттың садақасын алып байбатыр, осында жиналып алып шырақ жау деген, бұл Алла бұдан құлақ болатын болып деген осындай мен. Мына ордалардың құрандарды лақтырды, жақты, осындай жақта қазір енді көрдіңіздер ма? Міне, бұл енді біздің намазымыз ғой, Алланың үйреткен. Кезінде бұны бабалар шырақ жағу деген, отпен аластау деген, қазір енді осы ордадан қаншама өзі менің алдымнан өткенімен талай жүздеген адамдар осы әйтеуір шипасын тауып жатыр, жамандықтан құтылып жатыр, балалы болмай жүргендер балалы болып жатыр. Осылардың бәріне Құдай осы орда арқылы, осы шырағымыз арқылы, осы амалдарымыз арқылы беріп жатыр. Енді бір жағдай, енді бұл қазір көп енді сұранып жатқан, біз барайық деп едік, тазарайық деп едік, өтейік деп едік деп мына бағанда келді. Сол енді қамшыны өткендегі не ол? Білесің, қамшыдан өтсе ана ақ қуап қосылады, жағдай жақсарып кетеді не деп. Бірақ ол ар жағында, міне қазір мысалы сендер парасат келіндер, сендер ешқандай дайындық жоқ. Дайындық деген ол класс, бұл деген құранның үніне жалғауға, ана аруақтарға жалғанып, сен әрі қарай осы өзіңе тән тағдырда жалғыз қасиет меңгеретін жол ғой. Оған дейін шариғаттан өтіп келу керек та. Шариғат, қазақтың шариғаты ол арабтың шариғатына бөлек. Қазір мысалы сен мысалы парасат бірде бір әулиенің басына болған жоқсың, иә? Барған жоқсың, міне көрдің бе? Енді қазір енді сонымен мамам айтамын ғой, оның қателігі сенде тұр, сенде тұр десем, бұл маған енді іштей ренжиді да, неге сөйлеп айтады деп. Мысалы өзің қиын қылып десем, бұл айтады, яссауи менің арыстан бабаны өттім болды дейді. Ал енді қазақ негізі әдеті ғой, мына бай көр деген бай болыпты, төрттілігі сай болыпты, бір президентке қорасанға әулиеге ат айтып, қорасанға қой айтып деп сөйтіп, ана кезінде осылай жираттан ғой, адам қыспаққа түседі. Енді сол кезде қазір сен өсі кезгенін талама кімді дайындап әкелуің болады да, қай жерде жүр жүрсің, әулиесіз жер жоқ қазақта. Соның басына барып түнетіп жүр деп жетектеп не алсаң, ал ана адамға қуат қосыла біледі. Бара неге? Біз рухани түрде қазір мына тамақ, азық керек. Азық ол қалай болу керек? Бұрын біз ата бабаларымыздан алғанбыз. Әке шешеміз таза болса, сонан рухани азық келіп тұрады. Яғни ол сен нан жеген сияқты, ол міндетті түрде сен жасыңа қарай ана ол май қосылып жатады. Сопыларда бар ғой май ішін деген. Майлы қуат қой, төбеден кіреді, жүректі енеді, жүрекке қуат. Қазір осындайлар бүйрек ауруы, неше түрлі аурулардың бәрі неге? Олар рухани қуат алмағандар аурудың бәрі осы күнәдан пайда болады, күнәсін жағын. Күнәсіз адам жоқ. Сендердегі қыстақтың өзі осындайдан пайда болып отыр да. Сен осында келу үшін мысалы қанша ел, бір жарым жыл, екі жыл болды ғой сен дайын. Сонан бері сені ең болмаса талдықорғанда тұрасың, ескелдің үйінің басына барып келесің арасында. Не болсаң сонда сенің несібіңде бәрін аша береді. Мен Қытайдан келген көп қазақтардың бәрі жақсы, енді керемет бір нәрсе, бірақ осындайлар айтсам көп шошып кетеді. Азы ғана біледі. Ажырап қалған да. Осы ажырап қалғаннан кейін қазіргі Қытай қазақтарын Алла тағала осындай сынақ салып жатқаны да соны. Осындай. Өйткені көбісі осы жердегі кеңес үкіметіндегі азаптан қашып кетті ғой. Бірақ Қытайдың азабына қазір тап болды сол нәсілдер. Міне. Сол кезде өлген қайтадан келген шығар, ұрпақта соған келіп жатыр. Бұдан біз қашып та алмаймыз, ол жаңағы оған Қытайды, орысты кінәлау деген жоқ, бұл қазақтың тағдырына, маңдайына жазған нәрсе осы ғой. Біз осыдан өтуіміз керек нәсілдік не. Аштықтан да осында ол Құдайдың осындай сынағы, ол өзімізден көруіміз керек та. Енді қазіргі замандағы осындай біз енді әбден біз арабтан да жаман, баяғы арабтар қыздарын туса жерге көмеді екен, мына қыздарын ана әйелдер жанама жүрсе соны қуанып кәдімгі сөйтіп мақтанатын қазір біздің анау көрсетіп алатынымыз мода деп. Әйелдердің тәніне қарап ой мына сұлулықтан жеңіп алды деген сондай өмір сүрген ғой. Біз енді қазір онан да төмен түсіп кеттік қой. Сондай уақытқа қазір Алла тағала бізге енді оны қайттан үйретуге осындай жағдайды жасап қойды. Алматы мына неден Алматыдан бес ата көтерілді, сол бес қуат тауға жалғану, сосын қуат алу, азық алыңдар деп. Осыдан қаншама бақытты болып жатқандар бар, қаншама. Олар енді айта бермейді ғой, мен осындай бір бақытты болдым деп, көз тимесін деп жасырады көбісін. Енді осы жерге келгендердің өзінде де қазір сендердің араларыңда білемін ғой кімнің қалай келгенін. мысалы кенжебайдың ен аяғы түзін бүгілмейтін де оны. Бұларды ата жолында жүрдікті ештемені көрмеген дүндеген. Жаңа келіп отыр айтады, мен білмейді апарды дейді, екі мың нешеде ашылған өзі. Жаңағы кімнің 2007-де ма? Жүрегін астырып жіберген. Сол құмағдар 2004-тің маңында ағылға үкім түскен тұғын не? Енді емтиханмен ғана ашасың деп. Бірақ енді оны қалып қойды ма?
алып та апара беріп, кез келген ой жүрегім алсын, керемет боласың деді де, оның жүрегі ашып мінген келмейді. Қазір сондай мәңгүттердің бәрі дайын ағыл енді соны үш жыл ма төрт жыл жатты. Мен сұрадым ғой, неге көп жаттың деп сұрамамды. Мен оны әрқайсын есеп бердім деп. Енді осы жағдай қайта басталды. Мысалы енді саған уәде бергеннен кейін түк дайындықсыз жоқ, сен балам екен қалдың. Осыдан өзім байқаймын, көбірек жүктелдім өзіме. Бұл да бір несі да, өйткені сендер дайындық білгенде бұндай болмайтын еді. Сол сияқты қазір келіп жатыр, кез келгенді осылай енді қойшы, біреуінің көзі жақсы, біреуінің көзі жақсы деген ол. Бірақ енді алғаннан айналып келгенде бұл ақ қуат алғаннан кейін өзің денеңдегі анау нелер шығады қаралықтар. Соған енді ол қайтадан өзің кіруге тырысады. Алдайды, біреу арқылы келеді, әлі кіруге тырысады. Енді сен соған ана өзің шынатпайтын болсаң, соған ана шариғат мәсімен жүріп, әрі есің жағына өрісіңді қорған болмайтын болса, бәрі бір тамақпенен, біреуменен кіргізіп та оны соның ішке бір кіріп алғаннан кейін сосын сырттағысын шақырады. Әуелі тамақпен кіре болатын деген. Сөйтеді де сосын сөйтіп сөйтіп келеді де, бір күн бәрі сені жолдан бұрып жібереді де. Енді оны айтасың сен кейін, айтасың мен барып едім ештеңе болмады деді. Өзіңде тұрған білмейсің де, өйткені сен ағанқа жақтықпағансың ғой. Енді ішіңде тұрған кальсиндер іштерің тазарды. Тазарды кальсиндер де, егер де мына жігіттермен қабылдаған себебім кімді? Жұмабекті мысалы бір жарым ай қамшыладым да, мейлі тәуекел дедім. Бұл тіптен қағидаға жатты. Мысалы екі күн келмей қалса, мен қайтадан басынан бастатамын да ол бұрын. Қабылдамды өткен оның неге болған еді мысалы. Себебі бұл әбден өткен бұны алдағанда қайта қайта бар, садақасы да бар, бәрі де бар. Бұған енді анау соның бұрынғы жалған байлаған дерсі жалған үкі. Сосын тәуекел дедім, соған жалған сенің өзі. А сендерде ондай жоқ. Көбісінде осындай жоқ. Оған не ертең мен жауап беремін оған. Неге айтпадың дейді да. Сондықтан сендердің араларыңда ол саналы адамға мен керек. Бұл ертең қосымша қуат. Бұл ертең атаған жалғаны әсіресе қазір қарап отырсам Қытай қазақтар табанда ғажап қалған екен де. Міне сендерде өте бір қиын жағдай. Бұл қалай енді түзейтін ол Құдайдың да білесің ғой. Сен айтып отырсың осы қазір нешеде 97 ма 98-ден бастап аруақ көтерілді біраз неғаннан кейін содан кейін барып Қытай қазақтар түзе бастады иә аруақтың да. Тресті қойды да? Арақты қойды да? Бұрын айтып, бұрын арақпен төбелессіз той жоқ еді. Міне сол ғой, біз ойлаймыз, о, Қытай қазақ деген ол шариғатты ұстап қалған біз керемет деп сөйтіп ойладық та, ішінде келе бастаған кезде. Шынымен мен қырын мына аңдай бастап, олар бізден де төмен кеңес үкіметінің. Енді сендердің үндерің қазір жетілмей қалған. Ол неден? Сендер ана төте жазумен не алдыңдар ғой? Біздің кириллицамен жазғанның өзінің артынан сондықтан қазір сен төте жазуды тастап ана кириллицаға көшуің керек ол кирилланың жазуы сонда сен жерге жалғанасың тез ана жазуыңның бәрін тастауың керек сөйтіп дәлелдеуіңізді мына қытай қазақтарының ішінде қазір кириллицаға ауыса бастаса өзін өзі мына не ұластай соны сен айт жүрген жеріңде кириллицаны көбірек жазып көбірек не қылатын болса сол кезде ана жалғанады кириллланың бұрынға сендер үзіліп қалғансыңдар соны бұны енді қазақты қазір бізді үзілу үшін ел билік әдейі істеп жатыр да қалай ана латын таңбасымен бізді мүлде ана мәңгүттену керек егер ақылымыз төмен болатын болса бізді заңменен басқару оңай жануар сияқты боламыз біз жануарлық соған келдік ал қазақ халқына егер де осы кәдімгі ата дәстүрін бас киіммен жүру етегін жауын деватын болса біз әлем алдына шығып кетеміз бұны әлем шығара ма оны қан болатын шығартпайды қазақ қалай да көтерілмеу керек сосын біздегі мынау мәңгүт басшылар жақсы оларға ақша беріп қояды да алдап қояды сенің аузыңда гендерлік саясат ұстан сонда өйтеміз ғой соған міндет беріп қойған ғой осылай басқарып отыр бұған енді халық енді осыны сұрайды енді неге сонда дейді құдай бізді осы дәрзаққа салып қойды дейді ел билік сондай болды ол енді қазір қарасаң ол құдай емес біз өзімізді өзіміз салып қойып отырмыз ғой оны жұрттық жарып қойшы енді қазір анау тиіп кетсең бұны қол сояудай тырнақ ана тырнақтан енді сол ауру ғой үйінде үйінде өзі айтып өзі әпелерім киініп алғанда бірақ үйіндегілердің бәрі шашы жалбырап немен жүреді ана арам тамақ қоса ішіп жатыр ғой енді соны тоқтатуға болады да немесе бөлек ішуге болады міне құдай жолында соғысу деген ертең сендерге де осындай жағдай келеді міне қамшыны өттіңдер сондай ана жалбырша сосын арасына барып ештеңе етпейді деп тамақ ішетін болсаң аналарды қайтадан кіргізіп аласың біз әуелі осыны шынықтырып барып қамшы алып келу керек та біз осы жағын қате жасап алдым әуелі уәде алу керек енді қайтып арам ашпаймын ананы сынамаймын деп өзі жалыну керек та біз кәдімгі өздеріңе мұқтаж сияқты сендерді осындай тазартып іштеріңдегі шығарып жібердік соны інжілді айтқан жын үйден сендердің іштеріңнен шыққан жын кеше парасат байқадың ғой иә қалай құлақтан шыққанын иә өзім көрсетті құлақтан шықты байдан шықты құлақтан деді шынымен ол не мына адам сол құлағынан көреді кіреді мына көз арқылы енеді біз тесіліп қараймыз ғой
Сүрге сол жақсы, ана Құранда айтқан, сенің көздерің сақтандар деген, біз қазір көз сақтауы жоқ, кей сақтарамыз е, сол дайын тұрады сол жақта. Мысалы жалаңға жүретін ана қатын қыздарда, олардан сары шашты мынаның сол жағында тұрады шайтан. Дереу ана алады да, құлақ, сол құлақтан кіреді да, ана көз арқылы мынаған келіп кетеді. Сұқтану деген. Сондықтан ана көзің сақта деген осының бәрі ғылым ғой, бұл әрі түбінде дәлелденеді ғой. Ал сол енді сол құлақтан кімнен кірген оның бәрі неге байланысты? Ол шайтанменен сондай тұрып тамақтың. Енді сен ол қазір пасаққа ренжіп жүрсің да, неге мұндай болды деп. Бұның бәріне сен таза тамақ білмегеннен деп, өзің таным. Мысалы сен қанша жыл намаз оқи бердің, сен қолыңнан су ішсің, сен тіптен ана жерде асқан айтып өзіңе тамаққа не алатын ғой. Соны өзі мен ауырып жүрмін де, қалай нұрға айтып қоямын, мазам кетіп қалды деп. Өйткені сенің иісің алысып жатыр ғой бәрі тамаққа. Сонан ауырып жүрмін. Сен ешқандай айнұр өзі тамақ мен өзім істеп жүрмін соның өзінде. Осындай ауырып жүрмін. Оның бәріне ол енді сен мен сол нәрсе кіріп жатыр ғой парасатқа да. Оған да зор кірді. Сондықтан енді ол әрі қарай қалай ұстау керек, сақтау керек, осы жағы қиын. Осы жағын меңгеру керек. Соны сенде тұр дейтін сол ғой. Сен таза болсаң, емші әйел ана баласына емші. Бұл кезінде осын заңдылық болған. Мен бала кезімде білмеймін, шешеміз Алтайында Алтаймен емшеген бей қойыппын. Соны иманды болсын, Мысыр деген кісі сол қазақша ем жасады дейді, оны не ғой? Жасырын келіп жасап, сонан кейін емдің дейді да. Мен өзімді қойымды, оны білмеймін ғой. Ал неге емдегенімді енді қойдым. Сосын бірақ маған ылғи көктен болса сыздау шығып кететін. Денем бәрі сыздау. Соны сығып шешім аңыз жүретін. Соны оның болсын бәрі білмеймін, неге неге деген сол сұрақтар қойды. Сонда кейіннен барып түсіндім. Сосын бір несі, ауылда кемпірлер бар. Құрт жаяды, шиге, анаудан қалың құрт кептіреді, сондайлар жасайды, сосын анау жайма деген қазанға ішіне нан жетті. Біз аузымыз суын алып, соның қасында тұрғаннан кейін анадан береді наннан. Тәтті. Сосы енді ана құртынан алсақ, оны өзі ұрлады деп айтпайды. Бүлдіріп кетті, алып кетті, тұқым жайылғыр деп ұрсатты, анан кемпір біз қарған дейміз. Сөйтсем ол ана біз алсайды деген тұқым жайылғыр деп. Тілдері сөйтіп жүр. Соны шешеміз айтты, мына дорба тұр ғой құрт дейді, мойнына іліп ас дейді де алып жейді. Бірақ ол шешеміз жасаған құртын жегіміз келмейді. Ана кемпірдің құрты енді сол бізді тартап тұрады да бір бақша. Міндетті түрде аң дейміз де жүрміз, ана кебе бастаған кезде соны алу керек қалай деп. Сөйтсек оны кейіннен түсіндім ғой, сонда кемпірдің қолын таза екен де, ана дәмі де бөлек екен ғой. Шешемнің қолынан ішкіміз келмейді екен. Ол орамалын былай сала салады да, қол баяғы советтік кемпір ғой, мына білекке дейін ашық. Кеңестің кезінде осындай болды ғой. Білезік деген жоқ. А соны сонда неге? Алла тағала әр баланы мейлі қандай жамандық ішінде болсын, өзіне сондай қарсылықпен жаратады екен да, сонан шығарады екен да. Біз ойлаймыз ғой, тек таза тамақ, кәрамат болып қана бала шығады деп. Жоқ, сөйтіп те жаратады екен да. Біз солардың ішінен шықтық мінекей. Қазіргі заманның өзінде ана шешелерін көрсең, арам кәріне алып тұр, ана болғанын көрсең ойлайсың, ау мынадан әттең таза тамақ бір ғұлама шығады ғой дейді. Бірақ енді соның жындылар шығып жатыр енді. Пойызға міндім. Пойызға міндім. Екі Алматыдан Қызылорда барғым келіп, бір екі әйел, бір әйел мінді әуелі. Ана барсам, баласын көрсем, маңдай деген кәдімгі қасқа басып, кәдімгі мықты келді, бір төбе бірдің жанын. Ана көрсем, шалбар екен деп, енді ана бала жынды. Шешесін түйгіштеп, айтқан істетіп отыр да. Айтқан істемейді, ананың бәрі болып отыр. Сөйтіп отырған кезде, бір әйел кірді, дәл сонымен жасты. Кәрімі күндер сияқты қиыны бараған, сөйтіп күйеуі шығарып салды, намаз оқиды, соны жасырып, ананың баласы деген неп нәзік, жіп жіңішке. Сосын екеуін салыстырып отырып қалып, сөйтсең анаған айтады, ұйықта десе, ұйықтайды баласы, айтқан істейді да, тырп етпейді анау. Ана бала түнімен арпалысып болды шешесі мені. Қарш, бірақ ананың деген неп нәзік оған енді өзі шеше тап таза былай не өнді, бірақ ана баланың десі тектілігі жалаңаштан айырсыз. Қалай қылып беріп қойғанда, егер де ана сол нәзік неді ана қанағатын туатын болса өліп қалар еді ол. Көрдің ба? Оны мынаға әйел оны. Өзінің қайдан Құдайдың хикметтің кез келген неден нәрсені пайда болады да қарап отыруға болады. Мен таңғалдым, Құдайдың да бұрмайды. Егер де ананың мына текті баланы мынаған берсе ол керемет бір шығар еді да, керісінше мынаның баласы анаған берсе өліп қалар еді. Солай жасап қойған да. Бәріміз де Алла тағала сондайдан көзі дайындайды мінекей. Бірақ енді соны жалғыздықты меңгеру қазір қана. Сондықтан оған сен жаман адам болмайды. Қазір парасатта не бір кәрамат тұрды, өзі білмей жүр, кейіннен бар өкінет тағат, мені уақытым бәрі балалықпен өткізіп мау деп. Онысын осына көбірек бұны айтылу керек, ол үшін не істеу керек, түс көру керек. Сен ана барғаннан кейін міндетті түрде талдырған тұрасың ба,
ескелді бидің басына бар ар жағында, балық бидің басына бар мына. Бар ғой, әйтеуір сұрастырсам, біреулер аппарат бар бар жатырмыз. Несіп кетуге болады? Парасатты да бар, түнек шыңында болды сол. Сол жердің жалғаны бар жермен. Сені Қытай қазақтар осы ұмытып кеткен жермен жалғаны деген сол жердегі әулиелерді құрметтеу керек маңында. Егер де мен мына Астанаға келіп осы бес атадан арылмайтын болсам, мен бұл жердің мен жермен жалғана алмаймын. Астана. Табан жалғанып тұрған әулиелер арқылы жалғанады. Міндет түрі сол жақтан, қан жақтан қуат келсін, ол бірден түгел маған жетіп келмейді. Осы жерде әулиелер, әр жердің өзін сондай Алла тағала беріп қойған. Қай жерде әулиелер болса, сол жерде тылсымдық қуаттың басқарушылары сол арқылы береді. Сол жерде белгісіз жатқан әулиелер арқылы береді. Жерден шығады ғой барлық нәрсе. Біз бәріміз де осы жерден шықпайтын нәрсе жоқ, бәрі жерден шығады. Сондықтан жер ана дейді. Мен енді мынау біздің арамызда мына Гүлмира деген аққымыз отыр. Өзі сіздер мысалы жақсы білесіздер. Танисыз да мына кісілердің көрші тұрған, тарихын біледі. Қалай енді, қандай қиындыққа түсті, үйін біреулер алдап кеткен, бермей қойған, сонан ақырында келіп бұларды енді айнұр тәрбиеледі, әйтеуір киіндірді, осының бәрін келісіте сөйте, ол түстеріне адвокатты да ауыстыруға дейін көрсетіп. Мен сол кезде Алматыда бұны деп отырмын да, енді біліп отыруым керек қой. Сөйтіп жүріп бұлар қосшыдан үй алып. Адам қолдағаны ғой. Енді сол үйде үй алды, бірақ ол үйдің ішінде өздері жата алмайды. Үйінде сондай не ғой, бұрын қаралыптан келген қағаз жіп ұстайды дейді, жарық өшіп қалады дейді, әйтеуір бір қорқып сөйтіп жүр. Енді оны айтады, біз осыны енді қалай мына дұғамен кетіреміз деп. Дұғамен кетпейді, ол өздерінде тұр деп. Саған айтқан, сендер өздерің тазарсаңдар болды. Сонымен өздері бүкіл отбасымен тазарып деп, ана үй деген бір керемет үй болды да шықты ғой емес пе? Ешқандай оны ешкім мазаламайды да, ешкім келмейді де. Осы бір сондай шуақты үй болып намаз оқылатын деген. Бірақ енді сөйтіп жүріп тағы өзі қателік жасады. Қателік жасады, әуес араға түсті. Қағидамен жүрмегеннен кейін, еркектің айтқанын тыңдамағаннан кейін өзі сондай болады. Күн ба, тағы қиындыққа түсті. Осының өзінде өзіне көрсетті. Енді достарыма мен түстерінен енді хабарлап отырамын да, енді өзіне көрсетті. Әкем мен шешем дейді, шайтанмен саудаласып жатыр екен дейді. Соған маған айтты дейді, енді сен осыны 10 есе қайтарасың деп. Бұл не деген сөз? Бұл деген Құранда тұрған 13-ші сүре 11-ші аяттан. Сендер өз қауымыңды түзетпесеңдер, Алла сендерді түзетуші емес деген 11 санды. Бұл өзі өзің бір құрбандық арнады ма? Енді сен 10 құрбандығың барын сатып аласың деп тұр ма? Сөйтіп әке шешеңмен жалғанасың деп. Неттеніп еді әке шешесімен көрсетіп алады жақсы үй деген. Ол енді мына жәннат дегенді ойлайды да, ол жәннат деген бір Алла тағала өзінше бөлек салып қойған, біздің жанымыз алып кетеді де, соған топеда қаламыз дейді де. Ол жәннат біз өзіміз саламыз сол үйді. Сол сарай өзіміз жанымыз болсын. Тірі кезде біздің ана өрісімізбен жәннат өзімізде тұр. Дозақ та өзімізде тұр да. Соны ойлайды да, қай қасымызда тұр да. Дозақ та бір біріне жақын деген да. Доз болсы қарама қарсы, қара мен ақпын қара екеуі қатар жүреді. Күн мен түн сияқты. Сондықтан жәннаттың әке шешесі соны пайғамбарымыз айтқан. Тірі кезінде әке шешесін жәннатқа шығара алмаған, ол енді жәннаттық емес деген. Яғни тірі кезінде деген сөз, біз тірі кезімізде өнеден өткен әке шешелерімізді қалай да жәннатқа шығаруымыз керек. Мен шешем осындай жүріп 9 бала туып ауырды. Мына өкпе не көкірек рак болды. Әуел бауыр несін алып айтқан істемеді, бауырының өтін алып тастады, оны ылғи балықпенен кәдімгі сөйтіп бақтар сөйтіп ауырып, мен жүр жүр осы Алматыға баратын едім, кем көмек ақырында қиын болғаннан кейін бір күні шалы келіп та айқайлапты, бармайсың бана бала не қылып отырсың деп. Сол амал жоқ, Алматыға келді. Алматыға келді де, енді ол жерде туған туысқандар мына Ерболат досайыпқа деп бәрі соны ғана сөйтсе әке шешелер бар шақырады, ой біздің жеңгеміз келді деп. Барады да келіп ауырып келеді, анау шақырады. Мен айтамын, сен барма сөз жерде отырсың десем, енді шақырғанда қалай бармайсың дейді. Соны айтады, мен дейді ана жаққа барсам тамақ ішсем құсам, қалдыгүлдің қолынан тамақ ішсем құспаймын дейді. Мен сені таза тамақпен не болады дедім. Сөйтіп бір апамыз келіп, кәдімгі шайтан шаш деген кіріткен тынақ деген сол күні қорықпай шақырмас екен деп отырмын да іштен. Сонан таным сұрады да, енді мен айттым, бұны енді демалыс күнінде қол тимейді, басқа бір шақырып қойды деп айтатын да. Сонымен жарайды деп кіреді де, шырақты алдында аластадым, шырақтан туады. Үйді аластан қарап отыр шешем ана үйде. Сөйтіп айтып келген отырып кеткен жеріне келсем қап қара түн бұрқ ете қалады. Қара дедім де мен. Бүйтіп айналып шығам, күсенбей тұр. Көзі көк адамның өзі сондай болады, шешем үшін көзі көкшілдеп кетті. Сенің өзің еврей сияқты ғой енді. Сенбей отырмын, қара дедім тағы да.
Мен бар жерді аластырып қойдым. Дым не болмай. Әр жерге кезде бұрқыт алады. Астапыр, сонда көрпеген, иісі көрпеге сынып қалды дедім бәне. Ана иісі көрпеге сыныпты, көрдің бе деді. Сен осының қолынан тамақ ішу керек келген жерден ғой деді. Оның осының ақыры тыңдамасы шал айтып деді, қайтемді ол болмайды дегенде. Ауылға барып та сонымен кетті ғой неге. Оның неге кеткеннен кейін, ойымдан шешеміз андай болған кейін дозақ кетті ғой. Алада қалған соның бәрін қайта қайта сұрап, бір күні мен көріп тұр, бұрын үстіндегі өзі киіп жүретін киіні бар, бес мынандай не тұр екен ана. Әуленіңіз балына тас қойып қойып әттеген сендерді мен тыңдамадым деп сөйтіп айтуларың деп соны талай кездестім қаншама айтуым маған айтады барсаң дейді сөйтіп сөйтіп жүрді де бір күні маған келіп рахмет балам құшмаққа басын көтерді деп айтып кетті міне сол күні тұрдым да өлең жаздым осы ғой енді әзіргеде ондай ана ақырет деген не махаббат жоқ та кім ой болу құдай өзі асырайды деген құранда тұр ғой қой оны құдай өзі тамақтандырады біз қайдан тамақтандырамыз азық беру керекпін неге азық бізден шығады садақа бер мысалы сен қаншама табыс тапқансыңдар жақсы тұр қанша садақа бердіңдер саған қытай жұрт бірден садақа берген жоқсыңдар қытай халқы деген жалпы садақаға жоқ ауылдағылар мүмкін береді енді бір біріне бірақ жалпы қытайдың әдеті ғой енді бәрі оны орыс сияқты да анау шақырса бөтелкесін алып туысқан үйіне бөтелкесін арқалып барады міне сол садақа болмағаннан кейін ана нені тапқан табыстан арандағаннан кейін осы ұрпақтарға оның зияны тиеді қазір енді біз не істейміз түс көрсе де садақа берді не десін соны әдейі жасаймыз да амал жоқ біледі көбісі садақаны ұмытпаған ғой амал жоқ біледі бір кемпір айтады маған хабарласады мен енді не істеймін осындай шалым маған намаз оқымайды өзім осындай мен айттым ана құран хатым шығар деді сол құран хатымын шығарып еді бір айдан кейін айтады шал намазға жығылды дейді да көрем айбақ қолдады сөйтіп жүріп айтады бір апамыз бар дейді келеді де үйімізге келсе дұға жасап кетеді дейді неше түрлі мазамыз кетеді біздің бәріміз дейді енді оның айбақтар қалай десем бірге ма десем иә біз екі атамыз бір дейді да онда соның орнына таспен атқан астынан ана неңді құрбандық шығарды не қатын құран оқы деп соны сөйтіп оқытты біраздан кейін сұрадым ғой енді не болды десем өткенде келіп ештеңе жасамай кетті деп қуанып отыр да ана үйіне келсе бірдеме жасайды екен ана дұғамен неғып қалған ғой ештеңе жасамай енді жасатпайды енді оны сонда қазақтың таспен атты таспен атқан аспен атты деген бұрынғы уақытта міне осындай біз жағдайда болғанбыз солай өмір сүрген бірақ енді қазір осыны ұмытып кеттік та жүрген жерде садақа берсек сонда ел қазақ халқының бәрі бір біріне садақа беретін болса біздің арамызда кедей адам болмас еді да ештемеге мұқтаж болмас еді да қазір жүр ғой енді осының бәрі неге садақа бермегеннің несі ана байда қалтасында жатыр ішіп жатыр ол ешкімге не ғой ана жақта отырып бес алты баласы көмір ала алмай отыр әне мен осы жатқанның бәрі тең кеше мынау ақмоланың несіне мына павлодар жақта бір жігіт 65 гектар жер егіпті да соның бәрі халыққа тартып кетті өздерінің қазығында атын айтпайды дейді міне садақа деген жұрт деген тегін картоп қазып мәз болып жатыр да әркім осындай болса халық өзі не қылады ғой бұның бәрі өзімізде тұр оны ана барып әбләзіп келіп біз қарқып болады назарбаев ана бермеді осының бәрі өтірік бәрі өзімізде тұр да өзімізді өзіміз бір бірімізді байытып отырмын міне